демек табиғи тас материалдары темасының реже бойынша үшінші пункты, емаса, табиғи тас материалдары һам бұйымдарын істеп шығару бұнда біріншіден бізді құрылыста істеп істетілетұғын тау жынысыларын қарап өтеміз атап айтатын болсақ магматикалық тау жынысылары бұларға бірінші гранит гранит кварц дала шпаты һәм слюаданарат болады ол ашық күлдірең күлдірең розовый қара қызыл сары реңдерде болады граниттің қысылудағы беккемдігі бір жүз жүрі жиырмадан екі жүз елу болады ол морт материал болғанығы үшін оны соққылы тәсірлерден сақтау керек келесі материал бұл сенит калийлі һәм натрийлі дала шпатлары минералдардан иборат болады сенит құрамында кварц он он бес болса бұнды сиенит кварцты сионит деп аталады сиенит розовый күлірең көкшіл реңдерге бөлінеді ә, келесі материалымыз диорит бұл дала шпаты кварц һәм регны минералдардан ибарат реглі минералдардан роговая обманка көбірек болады диориттің бек кемлігі бір жүз елуден үш жүз мегапаскельға суыққа шыдамды соққы һәм желінуге қарсы қарсылығы жоғары жыныс исаптанады сол себепті ә, қаплау безеу жұмыстарында жол қапламаларында һәм скульптураларда істетіледі келесі материалымыз габро бұл дала шпаты плаеклас күлдірең һәм қара агвит оливин минералдарынан иборат болады габроның тығыздығы екі бүтін оннан тоғыз грамм бөлінген сантиметр кубический Қысылдағы беккемілігі болса 200-300 әм үш аралығында болады келесі материал лабрадорит тикарнан дала шпаты лабрадор минералдарынан ибарат болып габроның бір түрі изоа ол көк жасыл сары һәм басқа болады лабрадорид плиткалар үшін скульптуралар үшін істетіледі Ә, келесі материалардың порфирлер порферлер демек пор, порфирлер майда структураға структурада салыстырмалы ірірек кристалл бар екендігіменен характерлі болып олардың кварцлы һәм кварцсыз түрлері бар порферлер қызыл қоңыр реңінде тапланады тығызлығы екі бүтін екі үтін бес грамм бөлінген сантиметр кубический қысылудағы бекемігі болса бір жүз жиырмадан бір жүз сексен мегапаскаль аралығында болады олар безеу плиталары жол бардерларында істетіледі келесі материалымыз бұл жерде бар екен андезит андезит плагио класс роговая обманка пирооксендер һәм беатиттен әбарат болып диаретке ұқсас есапланады. әдетте күлдірең сарғыш күлдірең болады оның тығызлығы 2,7-ден жеті, 3,1 жетіден грамм бөлінген сантиметр кубический ем қысылудағы беткемідігі 140-тан 250 болады Андезит кисатаға шыдамды плиткалар дисперс толтырушылар алуда сілетіледі базальт тығыз айрым жағдайларда порфир тәрізді структураға болып габроға ұқсас болады оның тығыздығы екі бүтін оннан жетіден үш бүтін оннан үшр үш бүтін оннан үш грамм грам бөлінген сантиметр кубический қысылудағы екемдігі болса бір жүз оннан бес жүз мегапаскаль аралығында болады базальт ірі тас майдаланған халда бетон үшін толтырушылар сипатында істетіледі базальтты жоғары температурада ерітіп жүда нәзік талшықтар һәм олардың ыс, олардан ыстылықтан изоляциялаушы орамлар алу мүмкін Ә, кейіннен ә, бұл жерде және диабаз деген материалымыз бар бұл габроға ұқсас ә, болып майда кристалды структураға ие құрамы плагекласс һәм реңлі қара минералдар арат болып ә, бұл жүда қатты беккемдігі 300-400 мегапаскаль жүз ә, мегапаскаль тығыз үшін ол жол құрылысында істетіледі һәм келесі материалымыз пемза бұл геуек Вулкан шишесі түрінде ақ ямысы күлдірең болады. Геуекілігі 60%, тұғызылығы 2-ден басынап 2,5 грамм болынген сантиметр кубийске, әмі ортажат тұғызылығы 0,9 грамм болынген сантиметр кубийске аралығында болады. Қысылдағы беккемілік болса, 2-4 мегапаскалдан да барады. Пемза ұстылық израциялаушы қасетке ие ондан жеңіл бетонлар үшін толтырушылар haм цемент хәк іслеп шығаруда гидравликалық қосымшалар алу мүмкін төртінші пункт табиғи тас материалдары haм бұйымдардың теарі қасиетлері ә, біз бұ ерде бірінші тығыздықтан бастаймыз демек тығыздық бұл бойынша табиғи тас ә, табиғи тас ә, таслар жеңіл һәм ауыр түрлерге бөлінеді демек жеңіл таслар тығызлығы 1,8 бөлін, грамм бөлінген сантиметр кубическийдан кіші болған вулкан туфы туфтың өзі пемза шығанақлы хәк таслары hам сыған ұсаған, -ұсаған сияқтылар кіреді демек жеңіл тастар ұсылық изоляциясы қасеті жоғары болғаны үшін дивалы үшін даналы тас haм блоклар тайлауда іслетіледі ауыр тастарға тығыздығы 1,8 грамм бөлінген сантиметр кубическийдан жоғары болған гранит сенит габро базальт сияқты таслар кіреді ауыр тастар імарат суық һәм ығалылық мүмкін болған бөлімдерінде пол диуаларды безеуде жол құрылысында істетіледі келесі характеристикасы бұл беккемлік демек беккемлік қысылудағы беккемлік шекарасына қарай табиғи материалары төмендегі маркаларға бөлінеді яысаы біз оны мегапаскальда өлшейтін болсақ нөл бүтін оннан төрт нөл бүтін оннан жеті бір бүтін оннан бес екі бүтін оннан бес үш бес жеті бүтін оннан бес он һәм жүз болып бөлінеді демек суыққа жыдамылығы стандарт ұсылда мұзлату һәм ерту цикллары бойынша табиғи материалдары төмендегі маркаларға бөлінеді ямса бұлар он он бес отыз бес жүз бір жүз елу екі үш жүз һәм бес жүз болып бөлінеді тығыз таслар суыққа шыдамлы болады порфир тәрізді дүзістегі тасылар суық тәсірінде жарылып кетеді тазадан қазып алған хактас доломи туфлар құмтасларда табиғи ғалылық болмаған үшін суыққа шыдамсыз болады болып олар кептірілгеннен кейін жетерлі дәрежеде суыққа шыдамлы материал болып есапланады. демек келесі характеристикасы суға шыдамдылық суға шыдамдылық тастардың суда жұмсару коэффициенті нөл бүтін оннан алты нөл бүтін оннан сегіз бір менен белгіленеді барқа су тәсірінде болатын орынларда мәселен фундамент жол құрылысларында бұл коэффициент 08 бүтін оннан кем болмауы сыртқы дуаллар үшін болса 06 бүтін оннан кем болмауы керек келесі характеристикасы желіну һәм сүйкеліске шыдамлық Тасалдың бұл қасиеті олардың тығыздығы беккемлігі һәм түзілісіне байланысты болады Тасылар жол қапламалары имаратлар поллары текшелерде істетілгенде олардың бұл қасиеттері үлкен әхметке ие болады отқа шыдамдылық табиғи тасылардың отқа шыдамдылығы олардың минерал құрамында құрамына байланысты болып ол от тәсірінде бұзылуы мүмкін мәселенен гипс тасы жүз бір градус цельсияда хәк тасы болса 900 жүз мың градус цельсияда температурада бұзыла бастайды Жуда тығыз гранит, э, таرزілер порфильдерде болса, жоғары температурада тәсірінде жарықлар пайда болады. Келесі, мысалы, 5-ші пункты бұл табиғи тас материалдары һәм бүйімдеу түрлері. Енді біз бұл жерде ірі тастан басаймыз, Ірі тас ямаса бутовый камень дейміз. Э, массасы 20-40 кг ұзын тарафы 20 сантиметр болған туры емес формадағы тау жыныстары ірі таслар деп аталады ірі таслар партлау усулында плита тәрізді ірі таслар болса паналар һәм ұрып әрекетке келтірілетіғен механизмлер жәрдемінде пайда етіледі гравий гравий шөгінді тау жыныстары жыныстарды елеп фракцияларға ажыратып гіл һәм шаңнан тазалау үшін жуып алынады шебін болмаса шағылған тас бұл ірі тасларды бестен бастап жеті жетпіс миллиметрге шее айрым жағдайларда бір жүз елу миллиметрге шее фракцияда майдалап шебін алынады майда фракциядағы шебіндерді алу үшін ірі таслар бірнеше мәрте майдаланылады құм, құм. құм. 015 тен баса 5 мм mm фракциядағы барлық табиғи тас материалдарының бөлегі құм құрамында Гел һәм шаң мұғдары белгіленген болып нормадан артығы бетон һәм арасыпалар қасиетлерін жамандастырады гравий шебень һәм құм бетон үшін толтырушылар сипатында істетіледі бұл материалдар құрамында табиғи радионукледлер барлығы хақында сертификат болу шарт так келесі дивал таслары һәм плиталары дивал таслары һәм блоклары текардан туф һәм гөөк хак таслардан механизмдар жәрдәмендә тайланады дивал таслары 390 жүз тоқсанға һәм сексен сегіз һәм бір жүз сексен сегіз 490-ға 240-ға 188 mm, мм, үшіншісі 390-ға 190-ға 280 мм mm өлшемлерді істеп шығарылады. Дивал үшін блоклар туф, хактас, доломит, құмтас, андезициялы тасылардан көлемі 0,1 метр кубтан кем болмаған халда материал ұм, тайырлануы мақсетке муақық. енді мына суретте ә, жоғарыда айтылған материалдардың а ажыралған, б. жонылған ham ә, в болатын болlса блоклардың блоктардың ә, суреттері көрсетілген ә, келесі пункті, ә, месе, 6 алтыншы пункт бұл табиғи тас материалдың жемірілуден ә, сақтау ұсылары. табиғи тас материалдары імарашаада ісетілгенде табиғи һәм техноген факторлар тә'сірінде бұзылуы мүмкін Бұл факторларға фактoрlarga tekardan төмендегілер kiradi o'lmas jariqlar судың мұздануынан пайда болатuған ішкі зорығулар температура һәм ығалықтың кескін өзгіруінен микро пайда болуы сызып өтуші су тәрізді тас компонентлерінің жуылуы атмосферада әртүрлі газлердің бар болуы ақаба ғамшығынды сулар құрамында болған сілтілер кислота доз, углеводород қалдықлары, минерал шөгінділер тәсірінде жүз беретұған химиялық коррозиялар караузия, һәм тағы басқалар кіреді геок тасларды жеміруші орталықлардан қорғау үшін бет бөлімдерін тығыздастырушы заттарға сіңдіру су жұқтырмасылығын тәмендеу үшін гидрофоб затлар себу мүмкін Тұғыз тасларды су тәсірінен сақтау үшін сыртын тегістеу керек бұнда тығыз һәм тегіс беттен су тез әм туры ағып өтеді дыққаттарыңыз үшін рахмет